Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен сырлы сұхбат айдары. Әрбір азамат жарық дүниеге келген соң, өзіне ғана тән, өзіне ғана тиесілі, өзіне ғана лайық жолмен жүріп, тірлік жасап, шама шарқына қарай із қалдырады. Қазалы ауданының мәдениет саласында тынымсыз еңбектеніп, өлшеусіз үлес қосып келе жатырған білікті өнер майталманы, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, төс белгісінің иегері, бүкіл одақтық көркем өнерпаздар байқауының лауреаты, Әуезовтер халықтық отбасылық ансамблінің жетекшісі, қобызшы, музыкант Арман Әуезов Махамбетұлы бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкері. Аға, сұхбат беруге келіскеніңізге алдын ала рахмет. Мереке құтты болсын. Рахмет сіздерге де. Ал енді сырлы сұхбатымызды бастасақ. Сіз жетекшілік етіп отырған Әуезовтер халықтық отбасылық ансамблі тек бір әулеттің емес, бүтін бір өнердің мақтанышына айналды. Өнерді ұрпақтан ұрпаққа жалғай отырып, дәстүр сабақтастығын қалай қамтамасыз етіп келесіз? Рахмет Руат, осындай сауалға шақырып отқандарыңа. Мынау енді отбасылық ансамбль демекші. Біздің отбасылық ансамбль 1997 жылы құрылған. Оны енді негізі құрушы өзім әкем Махамбет. Енді әрден қозғайтын болсақ, менің атам Әуезбен, әжем Өрттен 8 құрсақ көтерген әжеміз. Бірақ енді сол кездегі түрлі аурудан шешек дейді, оба дейді, сондай мен әкем жалғыз алған екен, жалғыз бала болған. Сонымен енді кезіндегі жаңағы заманның несіне қарай атам әжем жалғыз баласын алып Қарақстанға көшеді. Сол жақта жүріп әкем енді жалғыз бала ғой енді, жалғыз баладан несіне айтты, сонымен өнерлі болған, кішкентайынан домбыра, мандолин деген сырнай аспаптарын тартқан. Сөйтіп жүріп бір күн түсінде скрипканы көріп, скрипка тартамын деген, сонымен енді атамыз жалғыз баладан ештеңені аямайтын болса керек, сөйтіп Нүкіс қаласына барып бір корейстен скрипка сатып алып келеді. Сонымен сол кісі ол скрипканы үйренеді. Сонымен бір елдің кәдімгі барлық мәдени шараларында, өнерінде жүрген кісі болған ғой енді. Кейіннен сол Нүкіс қаласындағы мұғалімдер дайындайтын институтта қазақ тілі әдебиеті пәнімен, тарих, география пәндерінен білім алып шығады. Одан кейін енді 100 жылы осы елге қайтадан көшіп келіп, сол мектепте сабақ береді. 77 жылы осы біздің елге Қызылорда облысында Қарақалпақтар келетін болды. Қарақалпақ асырының делегациясы келетін болып, сол кезде енді соның бір тобы осы біздің Қазалы ауданына келетін болған. Сол Қазалы ауданына келетін болғаннан кейін ол кездерде бізде мәдениет бөлімінің бастығы марқұм Кеңес Асанбаев деген кісі болды. Және сол кездегі мәдениет үйінің директоры, мықты өнерпаз, режиссер, өзі суретші, өзі фототілші Жазген Тұрсынов деген ағамыз сол үйге келіп, Махамбет ағайын, сіз жаңа Қарақалпақта болғансыз, сояқтың әндерін білесіз, күйлерін білесіз, сол ертең қонақтар келіп жатыр, бізге сондай тапсырма бар, сол Қарақалпақтардың әндерін айтсаңыздар, күйлерін айтсаңыздар деген. Соны сізге келіп тұрмыз, сізден басқа енді ешкім білмейді Қарақалпақтың әндерін деп. Сонымен бір түннің ішінде ол кезде барлығымыз да үйдеміз, ең кішкентай мен ол кезде 11 жастамын. Сонымен аяқ астынан Қарақалпақтың әндерінен ойнау керек болды да, біздің отбасылық ансамбль сол кезде бір күннің ішінде құрылған. Сөйтіп Қарақалпақтардың алдында өнер көрсетіп, 77 жылы, одан кейін 78 жылы сол Қарақалпаққа барған біздің Қызылорда облысының делегациясының құрамында біздің ансамбльде барып, сол Қарақалпақ елінің құрмет грамотасымен марапатталдық. Одан кейін 80 жылы әкеміз науқастан қайтыс болды. Одан кейін ол ансамблімізді марқұм Роман ағам 16 жылдай осы музыка мектебін басқарған, мықты музыкант Роман ағам басқарды. 2011 жылы ол кісі де қайтыс болғаннан кейін енді арасында кішкене тоқырау болып қалды, бірақ дегенмен де сонымен үлкен тәтеміз Зылиха мына әкелеріңнің ағаларының ізін жалғастырыңдар деп, сонымен енді бұрынғы құрамынан қазір 2-3 ғана қалдық. Рахилә тәтеміз осы ансамбльдің құрамында, Рабиға тәтем бар, мен бар, менің келіншегім Гүзия, қалғандары енді сол кезіндегі әкеміз бен шешеміздің тараған ұрпақтардың балдары қазір. Сол Махамбет әкеміздің немерелері қазір осы кезде ойлап келе жатқан. Ансамбльдің құрамындағы біздің балалардың барлығы да кәсіби музыканттар, барлығы да музыка мектебінде жұмыс істейді. Сәуір айында Қызылорда қаласында отбасылық ансамбльдің шығармашылық кешін ұйымдастырып өткіздіңіз. Осы туралы айтып берсеңіз, бұл кешті ұйымдастырудағы мақсатыңыз не болды? Енді бұл кешті ұйымдастыру мақсат дегенде, жаңа айтып өттім ғой енді. 77 жылы ансамбль құрылғаннан кейін біз енді Қарақалпақта болдық. Одан кейін 79 жылы Москва қаласында болған бүкілодақтық фестивальға қатысып, жүлделі 3-ші орын алдық. 69 беген сондай ұжым қатысты.
бүкіл Совет одағы дейміз ғой ол кезде. Сол Совет одағының барлық жерден келген 69 ұжымның ішінен 3-ші орын алғанбыз. Сол кездерде енді біздің ансамбльге халықта атағын автомат түрде беру керек еді. Бірақ енді әкем марқұм жаңағы енді өзі мұғалім, өзі таза жүрген адам, онда атаққа неге құмар болмайтын. Сонымен енді атақтың менің қажеті жоқ, мен осы халықтың берген атағым өзі жетеді деп өзі бас тартқан. Сонымен 2016 жылы ол кездерде енді Толғай Бәлдірұлы деген кісі мәдениет бөлімінің бастығы болды. Кемеңгер Байназарұлы мәдениет орталығының директоры болды. Сол кісілердің ұсынысымен осы біздің ансамбльге халықтағы атағы берілді. Сонымен халықтағы атақ алғаннан кейін 2019 жылы, 2021 жылы біздер отбасылық ансамбльдердің облыстық байқауын өткіздік. Ал 23 жылы біздің ансамбльдің құрылғанына 45 жыл толуына байланысты республикалық байқау өткіздік. Мына жағы Атырау, мына жағы Жамбылдан халықтық отбасылық ансамбльдер келді, өте керемет жоғары деңгейде өтті. Сол кезде мындай өнермен өркендеген әулет деген кітабымызды шығардық. Сол 2023 жылы республикалық байқауды өткізген кезімізде әр 2 жыл сайын соны дәстүрлі түрде өткіземіз дегенбіз. Сол енді биыл 2025 жыл, сол енді жаңа екінші рет өткізетін жыл болып тұр ғой енді. Соған байланысты сондай жұмыстар жүргізуге байланысты мына өзіміздің де есептік концертімізді берейік деп алдымен жаңағы осы ауылымызда қойдық, осы мәдениет орталығында қойдық, Мұратбаев ауылында қойдық. Сонымен Қызылорда қаласына барып есептік концертімізді өткізейін деген себеп болған. Оның бір жағынан биыл енді жаңағы республикалық байқаудың кезекті жылы келіп тұр. Оның үстіне осы ансамблімізді құрған әкеміз Махамбет биыл 100-ға толар еді. Одан кейін жетекшіміз болған біздің үлкеніміз марқұм Раманқұл ағам 70 жасқа толатын жылы биыл. Соның құрметіне деп бір жағынан соларды еске алайық, ішіндей жатқан жерлеріне аунап түссін деген мақсатпен айтып деген мақсатпен сол есептік концертімізді бергенбіз. Осы аудан орталығында Қызылорда қаласында өте сәтті өтті. Барлығы да жақсы болды, халық жылы қабылдады. Осы кеше ғана мына мәдениет күндеріне байланысты Қазалы қаласында да есептік концертімізді бердік. Қазіргі таңда өнер мен мәдениет жаһандану ықпалында. Сіздіңше отбасылық ансамбльдер ұлттық өнерді сақтап қалуда қандай рөл атқара алады? Жалпы енді мына жаһандану деген сөз енді дұрыс қой, бірақ енді әр ұлт өзінің ұлттық өнерін, ұлттық салт-дәстүрін сақтаған дұрыс қой енді. Мына отбасылық ансамбльге келетін болсақ, бір ғана мысал айтайын. Жаңа айтқан 2023 жылы біз республикалық байқау өткізген кезімізде Ақтөбеден жетесіздер ансамблі келді. Шашу ансамблі. Бұрын сонда да ол ансамбль ауданға келді. Осы жерде болып жаңа республикалық байқау өткізген кезінде. Бұрын сонда ол ансамбль бар, естігеніміз болса көрген жоқ едім. Сөйтсем кілең жас балалар. Жаңа балалар. Сөйтсек жаңағы Өмірхан деген бауырымыз, білесіз, Аманкүл деген келін екеуі 26 баланы асырап алған екен. Өзінің де 1-2 баласы бар, өздерінің енді қоршаудан шыққан. Одан бөлек 26 баланы асырап алған интернаттан. Оның енді барлық қазақ емес, біреуі орыс, біреуі молдаван, біреуі украин деген сияқты әртүрлі ұлттан құрылған екен. Солардың барлығында өнерге баулып, барлығы да қазақша сөйлейді. Жаңағы орыс қыздарына, орыс ұлдарына кәдімгі жаңағы қазақша ат қойған бір қызы бар, орыс қыз. Термеде айтады, домбырада тұрады, шертерде ойнайды, жетегенде ойнайды. Атын орысша, атын ұмытып қалдым, бірақ қазақшалап ат қойған Жарқынай деп. Бір ұлы бар, Темірбек дейді, ол да орыс. Термен айтқан кезде жаңа керемет енді жаңа бала. Сол енді отбасылық құндылық деген сөз көрдіңіз ба? Жаңағы қанша бала, әртүрлі ұлттың өкілдері, мысалға енді бір жинаған кезде, олар енді бір үйде олардың басын қосылып бірге тұруы, мысалға енді бір қиын нәрсе ғой енді. Мысалға бір үйдегі бір 4-5 баланың өзі оңай емес қазір заманда. Ал олардың барлығын біріктіріп тұрған өнер. Өнерге қызығушылық. Ауылдық енді мақтана келген кезінде сол байқауға келдік. Одан кейін енді осы жерге мына ауылдың азаматтары болып осы сол кісілерді қайттан бір шақырдық бөлек. Бір жағынан қонақ болып кетсін, балалар келіп көрсін. Бір жағынан енді кішіндері болса енді қанша баланы асырау да оңай емес. Кішіндері болса ол жақта жаңа билеттерін өткізіп қалталарына салайық деген мақсатпен сондай бір шақырғанбыз. Мына Кенжебай Баспаев деген ағамыз бар, сол екеуміз ұйымдастырып мына осы ауылдағы мықты азаматтар, Ибадулла Тілеп ағамыз бастаған, Бекқали ағамыз бар, Аманбай ағаларымыз бар, сол мықты азаматтардың көмегімен Шәки бар жаңағы, Роза Асанова жаңағы әйелдер кеңесінің, солардың барлығы да Оразағали ағамыз Бекбанов,
барлығы да көмектесіп сол балалардың келіп кетуіне, әйтеуір жол шығындарын өтеуіне деген сияқты барлығында көмектесіп риза болып қайтардық сол балаларды. Өнер адамының тағдыры тек сахна мен шапалақ емес. Шаршаған сәттерде не нәрсе жігер береді? Өзіңізді осы жолда ұстап тұрған негізгі құндылық қандай аға? Негізгі құндылық дейсіз ба? Енді өнер адам болғаннан кейін сахнада керек, халықтың қошеметі де керек. Бірақ енді адам болғасын өнермен, жаңа сахнада жүрмейсің, өнермен халықтың қошеметін көрмейсің. Өмір болғасын талай нәрсе болады ғой енді, қиындығы да болады, жақсылығы да болады, қуанышы да болады. Енді адамның бір сүйенер енді бір Алла дейміз ғой енді. Одан кейін өзің отбасың, ағайын туған бауырларың, айналаңда жүрген жақсы адамдар. Солармен мысалға енді неше түрлі нәрсені адам өзінің айналасындағы адамдармен атқарады ғой. Жақсылық болсын, басқа болсын әйтеуір. Сондықтан адамның тірегі енді бірінші Алла дейміз, одан кейін жаңағы өзінің отбасы, бала шағасы, ағайын туыс бауырлары, айналасында жақсы адамдар. Қазір соңғы кезде мына Санжар Керімбай деген жігіттің кітаптарын оқып жүрмін. Кеше анау Өзбек Әлі Жәнібеков жайлы шыққан кітабы бар, Қаныш Сәтбаев атамыз жайлы шыққан кітаптары бар. Оның алдында анау Бейсен Құранбек жайлы шыққан кітабы бар. Сол кітаптарды оқи отырып, адам өзіне бір күш жігер қайрат алады. Кеше ғана бір Сүлеймен Қарақшы деген кітапты оқыдым. Сондағы Сүлеймен деген кісінің басына өткен оқиғалар. Осы мына қазақты қалай жақсылаған деп өте керемет мықты адам. Күш жағынан да, не жағынан да. Сол кісілердің өмірін оқыған кезде өзіңе бір күш жігер аласың. Сол бір қызығатын осы кітап оқу. Заманауи жастар арасында өнерге қызығушылық бар. Бірақ көп жағдайда шоу-бизнеске бет бұрады. Сіздің дәстүрлі өнер мен қазіргі заман талабын қалай ұштастыруға болады? Өзіңіздің ойыңыз. Енді қазір жастардың енді ол біздің кезімізде де болды. Бір жас кезімізде Бонем деген ансамбльдер шықты, Смоки деген ансамбльдер шықты. Солар тыңдаған кезде үлкендер ой қаяқтағы бәлен тыңдайсыңдар дейтін еді. Өйткені ар заманның өзінің бір жаңағы несі болады ғой енді. Ал енді қазір енді бізге солар жақсы, қазіргі балалардың тыңдап жатқандарын бізге бір түрде ететін кездер болады. Бірақ енді әркімнің өзінің талғамы, әр заманның өзінің талғамы болады. Сондықтан анау неге мынаны тыңдады, неге мынаны тыңдады деп айтуға да болмайды. Бірақ не болғанда да енді негізі өзіміздің ұлттық салт дәстүрді, ұлттық музыканы жоғалтпауымыз керек. Сол үшін бала туғаннан жаңағы шешесінің әлдиін естіп, атасы мен әжесінің ертегін естіп, жыр термелерді естіп, батырлар жырын сөйтіп рухтанып өспеген ұрпақ ол енді ертең әр нәрсеге еріктекші болып келеді. Мәдениет саласына көп жылдарын арнаған түрлі деңгейде тәжірибесі бар азамат ретінде бүгінгі мәдениет қызметкерінің алдында қандай өзекті міндеттер тұр? Енді қазір бір қай кітаптан оқыған есімде жоқ. Сонда бір айтқан екен жаңағы жалпы мына адамзаттың тірегі, үш тірегі бар деп. Біреуі білім, біреуі мәдениет, біреуі дін. Осы үш тірек қатар жүрген уақытта ұлт болып қалыптасады деген сияқты. Енді білім екі бастан білім, енді білімсіз ешқандай ел әрмен қарай дамымайды. Енді мәдениет дегеніміз ол тек қана жаңа өлең айту, сахнаға шығу емес, мәдениеттің ішінде барлығы да бар. Салт дәстүрімізде, оның әдебиетімізде барлығы енді жалпы адамзаттың, менің ойымша енді адамзаттың қалыптасуы сол мәдениетке де байланысты ғой. Үшінші дін енді. Бірақ сол үшеуі бірге жүргенде ғана ұлт дұрыс қалыптасады дейді. Сондықтан мәдениет деп жатқанымыз енді ол жаңағы біздің тек қана мәдениет саласында қызмет жасайтын адамдар емес, жалпы ұлттың мәдениеті. Кезінде енді біз жұмыс істеген кездерімізде мына светомузыка дегендерді, жақсы аппарат дегендерді оны тек армандап қоятынбыз. Қазір Құдайға шүкір кейде қараймын жаңағы сахнада неше түрлі светомузыкалар тұр, енді свет эффекттер. Мықты кезінде тек атын естігеніміз болмаса осындай қолданамыз деп ойламайтын аппаратуралар тұр қазір, Құдайға шүкір енді. Шоу-бизнес деп жатсың ғой. Шоу-бизнес деген де керек шығар енді. Әр заманның өзіне айту керек емес не жоқ қой. Бірақ дегенмен де бір күндік нәрсеге қызығып кеттік қазір. Ол музыка болсын, басқа болсын, бір күнде бүгін өтіп кетсе болды, ертеңіне Құдайға шүкір тәуекел дейтін заманға кетіп қалдық. Бүгін болса болды деген сияқты. Бір күн ғана сияқты болатын сияқты болып кетті қазір. Сондықтан әйтеуір, бірақ енді ол бәріне күйе жақпаймыз енді. Жалпы енді көп жағынан сол жаңа бір күндікке құмартып кеткен сияқты. Мысалы бір Димашымыздың өзі қазір енді бүкіл дүниесіне Қазақстан деген елдің бар екенін білмейтін кейбір елдерге қазақша өлең айтқызып болған жоқ қой Димаш.
сол өнердің құдіреті, сол Димаштың мысалы тектілігі. Қазақтың тәтіпа дейміз, Құдай тіл аман қылсын Димашымызды. Ол енді жаңағы кішкентайынан шешесінің әлдейін өсіп, ата әжесінің жаңағы ертегісін тыңдап, жыр терме тыңдап өскен бала ғой енді. Қандай мысалға ән айтуы қалай, ол Құдайдың берген өнері біріншіден. Тәрбие қандай. Әлі күнге дейін мысалға басқа біреулер болса, жаңағы кішкентай сахнаға шықтым екен деп жұлдыз ауруымен ауырып жүрген жоқ. Қай уақытта көрсін де сыпайы, үлкендер, қазақтың барлық салт дәстүрін сақтап тұрған бала, шын айтқанда. Үлкенді құрметтеу деген сияқты мәселелердің барлығын бойында тұрған сол бір Димаштың өзі біздің қазақтың өнерінің деңгейін көтеріп тұр. Болашақта әуесовтер ансамблі қандай жаңа жобаларды қолға алмақ? Ансамбльдің бағыт бағдарын қалай дамытуды жоспарлап отырсыз? Енді ансамбльдің бағыт бағдары енді оны бірінші Алла біледі енді. Бірақ енді қазір Құдайға шүкір, осы айтып тұрмыз ғой, мынау үшінші буын әкемізден кейінген әкеміздің балаларының балалары қазір ойнап жатқан. Сол бұрынғы енді әкеміздің балаларынан қалған жаңа айттым ғой, мен Рақат бар. Менің келіншегім Күзия, енді кезінде ол да үлкендердің құрамында ойнаған. Қазір енді қалған үлкендері ең үлкен тәтем қазір 75-ке келіп отыр. Енді олар қазір сахнаға шықпайды. Қазір Құдайға шүкір сол кісілердің балалары ойнап жатыр. Енді болашақта енді әйтеуір ойымыз ғой енді. Әйтеуір сол балаларында балалары өсіп жетіліп, әрмен қарай осы әкеміздің салған ізін, ағаларымыздың салған ізін, біздің бастаған тірліктерімізді әрмен қарай жалғастырып шығады деген ойымыз бар. Оның үстіне жаңағы енді мына отбасылық ансамбль дегендер оңай тірлік емес қой енді. Мысалы штаттық ансамбльдер болады, ол штаттық ансамбльдерде енді олар айлық алып отқан адамдар болғаннан кейін олардан дайындық жұмыстарына, басқасына, инструмент жағына барлығына да енді жағдай жасалады. Мына отбасылық ансамбль деген барлығы бір жерден шығатын болғаннан кейін біреуі ана жерде жұмыс істейді, біреуі мына жерде жұмыс істейді. Әрқайсысының өзінің отбасы бар деген сияқты. Сонымен кейде былай қосыла қоюымызда, былай дайындық жұмыстарын жасауға да ғимарат мәселесі де мысалы кейде аспап жағы да қиындық туғызып. Бірақ енді сонда айтып Құдайға шүкір ауылда тұрғаннан кейін баяғы көз жүрген азаматтар бар. Мысалға қазір осы музыка мектебінің директоры, композиторлар одағының мүшесі, басқарма мүшесі, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі президент қайраткері Сәукен Әлішев досыма көптен көп рахмет айтамын. Қай уақытта болса өзінің музыка мектебінен бір ғимаратта бос тұрған бір бөлме болса соны беріп, аспаптарын беріп, біздің дайындығымызға, басқа жағдайда көмектесіп тұрған сондай жігіттерге біздің барлық дыбысымызды дұрыстап қойып, сапалы шығуына көмектесіп жүрген Кемеңгер деген бауырымыз бар, қазір қалалық мәдениет директоры. Сол жігіттерге рахмет. Әйтеуір біздің отбасының бір қапталында жүрген. Сосын енді біздің мына осы биылдан бастап қойып жүрген концертіміздің барлық сценарийін жазып, жүргізіп жүрген енді мәдениет бөлімінің қызметкерлері Айгүл Маратова, Гүлназ Мәжидиноваға, сосын оны жүргізіп жүрген Әбілқасым Романов бауырымызға, мына ол білім саласында болса да, енді мына әуесовтер отбасының барлығы білім саласының адамдары ғой деп, ол кісі де біздің концерттерімізді жүргізуге келісім беріп, Қызылордаға барсақ, Қызылордаға, басқа жаққа барсақ, басқа жаққа қасымызда еріп жүргеніне сол жігіттерге көптен көп рахмет айтамын. Алдағы уақытта өнер мен кәсіпті біріккен жоба аясында дамыту жоспарыңыз бар ма? Мәселен, мәдени жобалар, өнер орталығы немесе шығармашылық студия ашу секілді. Енді жаңа өнер мен кәсіп деп жатсың ғой енді. Жалпы енді қазақта күшті сөз бар ғой енді, қасқырды қан сабақсаң да орман қарап ұлуын қоймайды деп. Мен енді өзімді кәсіпкер деп естімеймін енді. Мына кәсіпкерлікке сол қайбір жылдары мына мемлекеттік қызмет жүрген кезде денсаулыққа байланысты осы кәсіпке енді ауыстым. Ауысқанда енді бұл жерге үлкен қызым қарап отқан. Ол кісі енді жаңағы енді тұрмысқа шықты, бөпелі болды, басқа жаққа көшіп кетті. Сондықтан мына жерге қарайтын адам болмады да, үйдегі жеңгелерің енді денсаулығына да қарау керек. Ішінде осы жерде бұл шеш деген немен денсаулығымызды жөндегенше деп осы жаққа ауысқанмын енді. Бірақ қанша дегенмен ол енді қанға сіңген әдет дейміз ба, қанмен келген қасиет дейміз ба білмеймін. Не болғандары сахна тартып тұрады ғой. Мысалы менің араласатын ортамда қазір кәсіпкерлер емес, өнер адамдары. Сол бір шаршаған кездерде басқа уақыттарда сол өнер адамдары бар, сөйлессем, солармен аралассам, бір көңілім көтеріп қалады. Өнердің дамығанын жақсы көреміз, балалардың өнерлі болғанын жақсы көреміз. Баяғыда кішкентай кезімізде бір сөз бар еді, өнерлі бала сүйкімді деген. Сол сияқты олай өнерлі балалар көп болса, әйтеуір өнердің зияны жоқ. Барлығы енді музыкант болып сахнада жүру міндет емес енді. Бірақ дегенмен де қай баланың да былай өнерге қатысы болса, өнер адамдарының негізі жүрегі нәзіктеу болады ғой. Қатты болмайды. Сондықтан әйтеуір мына жақсы болса екен дейміз енді, болашақ ұрпақтар әйтеуір саналы болса, білімді болса, тәрбиелі болса дейміз ғой енді.
Сұхбат бергеніңізге рахмет аға. Шығармашылық табыстар тілейміз. Осы халыққа өнеріңізді паш етіп жүре беріңіз. Сіздерге де рахмет. Мынау енді бүгінгі 21 мамыр мәдениет пен өнер саласы қызметкерлерінің мерекесі құтты болсын. Барлығы осы қазақ елінің өнер адамдарына, өнер сүйер қауымына, бұл енді жалғыз өнер адамдарының емес, өнер сүйер барша қауымның мерекесі ғой енді. Сондықтан мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Жылдан жылға мерекеге аман-есен жете берейік. Еліміз өркендей берсін, еліміз аман, халқымыз тыныш тоқ болсын. Үлкендерімізге Алла жүрегіне иман берсін, жастарымыз саналы, білімді, күш-жігерлі, қайратты, ұлтжанды болып өссін дейміз. Алла амандығын берсін, әр уақытта осындай жақсылықта кездесіп тұрайық.